Арыстанбек Мухамедиулының адвокаты қамауға алынды. Бұл туралы антикоррупциялық қызмет хабарлады. Адвокат алаяқтық пен пара беруге итермелеу күдігімен ұсталды. Тергеу мәліметіне сүйенсек, адвокат Арыстанбек Мухамедиулының қылмыстық жазасын жеңілдету және қамаудан босату үшін сот органдарының лауазымды тұлғаларына беремін деген сылтаумен оның жұбайынан 460 мың ақш долларын алған. Ал жұбайының өзі аса ірі көлемде пара беруге оқталды деп күдікке ілінді. Экс-министрдің өкілі ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Мухамедиулының жұбайы аса ірі көлемде пара беруге оқталу бойынша күдікті болып таңылды. Қазақстан Республика қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіне өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Конституцияның 77-ші бабына және қылмыстық процестік кодексінің 19-ші бабына сәйкес адамның кінәлі екендігі заңды күшіне енген сот үкіммен танылғанша кінәсіз деп есептеледі.